Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаттары Түркістан облысына жасаған арнай сапары Шымкентте жалғасты. Ең алдымен Шымкенттегі көлік логистикалық орталыққа ат басын бұрды. Шымкенттегі логистикалық орталық бүгінде еліміздің оңтүстігіндегі ең үлкен логистикалық қапқа айналып үлгерді. Мұнда автобанмен қатар әуе және темір жол тасымалы да жолға қойылған. Батыс Еуропа, батыс Қытай күре жолының бойында орналасқан. Тасымал үшін тиімді. Қоймасы сақтауға қолайлы. Аймағынан арнайы агроиндустриалды аймақта құрылып жатыр. Бұл шаруалардың өндірген өнімін сақтап экспорттауына жол ашпақ. Сенаторлар сапарының тағы бір бағыты халықты қолжетімді тұрғын үймен қамтамасыз ету. Бұл мемлекет басшысының халыққа арнаған жолдауында да айтылды. Өйткені ел тұрғындарының 40% ауыл халқы құрайды. Осы орайда тиімді заң жобасын жасау халық қалаулыларының назарында болмақ. Былтыр 15 миллион шаршы метр тұрғыны ел игілігіне берілсе, биыл оның саны 2 миллионға артпақ. Жасыратын жоқ, бұл күнде құрылыс материалдарының құны өскен. Құрылыстың бағасының қымбаттауы бұл енді жалғыз Қазақстан емес, жалпы әлемде сондай тенденция бар. Ал құрылыс материалдарының біраз бөлігін Қазақстан шеттен алады. Негізінен мынау стальной арматуралар бұл Ресейден келеді. Көп әрлеу материалдар мынау Қытайдан келеді. Соның арқасында оған енді цифрлық мынау технологияларды пайдалана отырып, сол әр объектінің салынып жатқан соның сапасын жақсарту мәселелері ол мына жаңа заң жобасының ішінде бұлардың барлығы бар қазір. Сенаторлар Шымкенттегі сапары барысында Тассай индустриалды аймағындағы инвестициялық жобалармен де танысты. Қазіргі таңда аймақта жиһаз өнімдерінен бастап медициналық жабдықтар және ең алып трансформаторға дейін сонда құрастырылады. Халық қалаулылары орталықтағы ең үлкен трансформатор шығаратын зауытқа да барды. Кәсіпорын өндірген отандық өнімге елімізбен қатар көрші Өзбекстан, Орталық Азия елдерінен де сұраныс жоғары. Зауыт трансформатордың қосалқы бөлшектерін де өздері шығарады. Болашақта тағы бірнеше шетелдік нарықты игеруді жоспарлап отыр екен. Гүлмира Оңласбекова, Әли Мәлік, Нұржан Ақжолов, жаңалықтар.